Алматы облысында жоғалып кеткен ресейлік екі турист 4 күннен кейін аман есен табылды. Елге жуық құтқарушы, 7 техника және 1 тікұшақпен іздеген саяхатшыларды бүгін түске келер шамасында тапқан. Ресейден келген саяхатшылардың жалпы құрамында 11 адам болған. Олар Көксу өзенінің арнасымен жүріп, сатылы асуына көтерілуді мақсат еткен. Солардың ішінен бірі 20-дан, екіншісі 40-тан асқан екі әйел адасып кетіп, 4 күн бойы дәм татпай, тау үшін паналап жүріпті. Екі азаматша өздерін жайсыз сезініп, кері қайтпақ болған кезде адасқан. 6 мамыр күні жоғалған туристер жөнінде хабар облыстық төтенше жағдайлар департаментіне тек 10 мамыр күні түнгі сағат 22:40-та түскен. Мы очень благодарны. Құтқарушыларға айтар алғысымыз шексіз. Бастапқыда жанымыздан тікұшақ ұшып өткенде үмітіміз үзілген болатын, бірақ олар қайта айналып келді.